саламатсыздар ма? Бүгүнкү логика жана эсептөө пәни боюнча номер 5-чи дарстын такырыбы формулалардын калыпты формалары. Дарс максаты бул функциясынын негизги эквивалентті катнаштарын студенттерге түшүндүрүү, логикалык алгебра функцияларын аналитикалык түрдө жазуу жана формулалардын калыптуу формуларын көрсөтүү. Дарс жоспарына токтолатын болсак, мындай суроолорду караштыратын болабыз. Бул алгебрасынын негизги эквиваленттүү катнаштары, тужурумдар алгебрасынын формулалары үчүн калыптуу формалар, формуланы дизъюнктивдүү жана конъюнктивдүү калыптуу формаларга келтирүүдүн алгоритми. Мылтыксыз дизъюнктивти, конъюнктивти калыпты формалар. Және ақиқаттық кесте бойынша мылтыксыз конъюнктивти калыпты форманы қолдың алгоритмі. Қарастырылатын әдебиеттер, яғни алдарыңызға келтірілген. Енді бұл алгебрасының негізгі эквивалентті қатынастары, яғни заңдарына тоқталайын. Сіздер алдыңғы дәрістерден білесіздер, жалпы бұл алгебрасында әртүрлі логикалық амалдар қолданылатын еді. Конъюнкция, дизъюнкция, импликация, эквиваленция және терістеу. Осы қолданылатын логикалық амалдардың енді қасиеттері бар, яғни заңдары. Бірінші қасиет конъюнкция мен дизъюнкцияның ассоциативтілігі. Яғни бұл қасиет мына сіздердің алдарыңызда көрініп тұрғандай бірінші және екінші түрмен анықталады. Екінші конъюнкция мен дизъюнкцияның коммутативтілік қасиеті. Яғни айнымаларды орнына ауыстырғаннан нәтиже өзгермейтіндігін білдіреді. Үшінші конъюнкцияның дизъюнкцияға қатысты дистрибутивтігі. Немесе дизъюнкцияның конъюнкцияға қатысты дистрибутивтік қасиеті. Одан кейін идемпотенттік қасиет, яғни бір айнымалыға байланысты. X пен X-тің конъюнкциясы X болады, X пен X-тің дизъюнкциясы да X болады. Сонымен қатар қос терістеу заңы. Яғни x-тің өз-өзіне терістеуі x-тің өзін береді. 0 және 1 константаларының қасиеттеріне тоқталатын болсақ, x пен 1-дің конъюнкциясы x-ті береді, x пен 0-дің конъюнкциясы 0-ді береді. X пен x-тің дизъюнкциясы 1-ді береді, x пен 0-дің дизъюнкциясы x-ті береді. 0-дің терістеуі 1, 1-дің терістеуі 0. Сонымен қатар де Морган заңдары бар екен. Яғни x1 мен x2-нің конъюнкциясының терістеуі x1 мен x2-нің терістеулерінің дизъюнкциясына тең. Және керісінше x1 мен x2 айнымалысының дизъюнкциясының терістеуі x1 мен x2-нің терістеулерінің конъюнкциясына тең. Одан кейінгі қасиет қарама-қарсылық заңдары. Яғни x пен x-тің терістеуінің конъюнкциясы 0-ді береді. Немесе x пен x-тің терістеуінің дизъюнкциясы 1-ді береді. Бұл негізгі эквиваленттік қатынастардың ерекшелігі. Олар бір-бірінен шықпайды. Яғни олардың дұрыстығына стандартты әдіспен ғана, яғни ақиқаттық кестесін құрып сол арқылы көз жеткізуге болады екен. Анықтама. Формуланы оған эквивалентті, яғни мәндес басқа формуламен ауыстыруды эквивалентті түрлендіру дейміз. Жалпы формуларды ықшамдау деген ұғым қолданылады. Формуланы ықшамдау деп эквиваленция,
импликация және қос терістеу белгілері жоқ формулаға түрлендіретін немесе алғашқыға қарағанда конъюнкция дизъюнкция белгілері аз формулаға түрлендіруді айтамыз. Негізгі эквивалентті қатынастардан басқа формуларды ықшамдау үшін төмендегідей эквивалентті қатынастар қолданылады. Birincisi jutulu zandar. Yani x ben x ben y'nin dizjunksiyasının konjunksiyası x'e denk gelir. Jirmbio zandar. X ben y'nin dizjunksiyası x terstiu men y'nin dizjunksiyasının ikiyonun konjunksiyası y'e denk. Немесе жалпылама желімдеу заңы. Аударма заңы көрсетіп, сонымен қатар мына жерде де осы жалпылама желімдеу заңдары көрсетілген. Импликацияны дизъюнкция, конъюнкция және терістеу арқылы байланыстыратын формулалар. Яғни, да импликация кездесетін болса, оны сіз дизъюнкциямен немесе конъюнкциямен алмастырып жүруіңізге болады. Эквиваленцияның дизъюнкция, конъюнкция және терістеу арқылы өрнектері. Мына эквиваленцияны қарасаңыз, дизъюнкция, терістеу және конъюнкция арқылы өрнектеліп тұр. Және сол сияқты мына формулаларды құруға болады. Кейде формулаларды қысқарту үшін конъюнкция белгісін жазбайды. Яғни конъюнкция белгісі бізде логикалық көбейту ғана керек, оны кейбір оқулықтарда жазбай кетеді. Келесі сұрақ тұжырымдар алгебрасының формулалары үшін қалыпты формулалар. Бір логикалық формула әртүрлі әдіспен жазылуы мүмкін. Мысалы, f от a b функциясы келесі эквивалентті өрнектермен жазылуы мүмкін. Алдарыңызда осы функцияны үш түрлі жазылған түрін көріп тұрсыздар. Бұл формулалардың эквивалентілігін ақиқаттық кестесін құру арқылы немесе қажетті алмастыруларды орындау арқылы тексеруге болады. Егер логикалық өрнек көптеген амалдардың санынан тұратын болса, онда ол үшін ақиқаттық кесте тұрғызу қиын болады. Осы жағдайда формуланы қалыпты түрге, яғни формаға келтіру ыңғайлы болады. Формула қалыпты форма болады, егер онда эквиваленция, импликация және қос терістеу амалдары болмайтын болса. Сонда қалыпты формулалар бізде осы амалдарсыз жасалынады екен. Яғни конъюнкция, дизъюнкция және терістеу арқылы жазылады. Жалпы тұжырымдар алгебрасында екі қалыпты формула пайдаланылады. Біріншісі дизъюнктивті қалыпты форма. Оны қысқаша DQF деп белгілейміз. Екіншісі конъюнктивті қалыпты форма. Оны қысқаша KQF деп белгілейміз. DQF, яғни дизъюнктивті қалыпты форма. Анықтама. Егер формула айнымалылар немесе олардың терістеулерінің конъюнкциясы болса, ол бір мүшеде болуы мүмкін. Оны элементар конъюнкция деп, немесе конъюнктер деп атайды. Элементар конъюнкцияда бірдей екі пропорционалды айнымалылар жоқ. Яғни А мен А-ның конъюнкциясы ол А-ға тепе-тең. Осы конъюнктердің, мына жерде мысалы әртүрлі жағдай болады. Тек қана конъюнкциядан тұрады және терістеуден тұрады. Осы конъюнктердің дизъюнкциясы, мына жерде конъюнктердің дизъюнкциясы, мына дизъюнкциядан тұрады, мына жерде дизъюнкциядан тұрады. Дизъюнктивті қалыпты форма деп аталады. Яғни ол
элементар конъюнкциялардын дизъюнкциясы деп окуган. Бунда конъюнктивдик калыпта форма. Анықтама. Егер формула айнымалылар немесе олардын терістеулерінің дизъюнкциясы болса, онда ол элементар дизъюнкция немесе дизъюнкттер деп аталады. Мысалы, А-ның терістеуі Б мен С-ның дизъюнкциясы. Элементар дизъюнкцияда да бірдей екі пропорционалды айнымалылар жоқ. Яғни А мен А-ның дизъюнкциясы А-ны береді екен. Келесі анықтама. Дизъюнкттердің конъюнкциясы конъюнктивті қалыпты форманы береді және қысқаша Д, Q, F деп белгіленеді. Элементар конъюнкциялардың дизъюнкциясы. Алдарыңыздағы мысалды әр жақшаның ішінде бізге дизъюнкциялар беріп тұр. Соның конъюнкциясы. Енді қалыпты формаға қалай келтіреміз деген сұрақ пайда болды. Формуланы қалыпты формаға келтіру үшін келесі алгоритмге сәйкес логика заңдары мен логикалық түрлендіру ережелері қолданылады. Яғни эквиваленция және импликация амалдарын алып тастауымыз керек. Қалмастырып, яғни бұламалдық болмау керек. Теріске шығаруды пропозициялық айнымалыға дейін жылжыту. Яғни, егер қос терістеу болатын болса, оны өзінің сәйкес айнымалысымен алмастыру. Дистрибутивтік заңын қолдану. Жаңа алдыңғы слайдта айтып кеткендей, дистрибутивтік заңын қолдануымыз керек. Және қос терістеуден әр уақытта құтылып отыру. Қос терістеу сол айнымалының өзінің мәнін беретін еске сақтап жүруіміз қажет. Енді мүлтіксіз қалыпты формалар. Қалыпты формаларды қолдану логикалық функцияларды жазудың толық түсініксіздігін жоймайды. Мысалы, үш айнымалыдан тәуелді мынадай функция беріліп тұр. Бұл функцияларды жеке-жеке мынадай түрде де қарастыруға болады. Сондықтан да қалыпты формулалардың ішінде функциялар жалғыз түрде жазылатындары ерекшеленеді. Оларды мүлтіксіз деп атайды. Мүлтіксіз дизъюнктивті және мүлтіксіз конъюнктивті деген түрі қолданылады. Қысқаша МДКФ немесе МКФ деп қолданылады. Мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты форма. Яғни ол келесі шарттарды қанағаттандыратын дизъюнктивті қалыпты форма. Бұнда бірінші шарт. Барлық элементарлы конъюнкциялар әртүрлі. Нөлдік конъюнкция жоқ. Бірде бір элементарлы конъюнкция қайталанбайды. Әрбір элементарлы конъюнкция барлық айнымалыларды және олардың терістеуінен тұрады. Неге алдарыңызды мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты форманың мысалы келтірілген. Сол сияқты мүлтіксіз конъюнктивті қалыпты форма. Бұнда барлық элементарлы дизъюнкциялар әртүрлі болады. Нөлдік дизъюнкция жоқ. Бірде бір элементарлы дизъюнкция қайталанбайды. Және әрбір элементарлы дизъюнкция барлық айнымалыларды және олардың терістеуінен тұрады. Формулаларды мүлтіксіз қалыпты формуларға келтіру әдістері тұжырымдар алгебрасының формулалар кесте арқылы немесе аналитикалық түрде анықтау тәсілдерінен туындайды. Мүлтіксіз қалыпты формаға келтірудің аналитикалық әдісі. Алғашқы ауыстырғыш функцияларды мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты формаға келтіру үшін келесі қадамдар тізбегінде сипатталған эквивалентті түрлендірулер жүзеге асырылады.
Birincisi, формуланы тепе-тең алмастырулардың көмегімен ДКП-ға келтіру. Екінші, осы құрамаларға сәйкес конъюнкция жазу. Егер XY аргументтің құрамындағы мәні бірге тең болса, ол конъюнкцияға өзгеріссіз енеді. Ал нөлге тең болса, конъюнкция оның терістеуі алынады. Келесі, дистрибутивті заңға сәйкес жақшаларды ашу. Және ізделінді мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты формуланы алу үшін қайталауларды алып тастау қажет. Алдарыңыздағы сайтта бір мысал қарастырылған, яғни XYZ айнымаларына тұратын ауыстырғыш функция мынадай түрде берілсін. Дизъюнктивті қалыпты формада. Осыны аналитикалық әдіспен мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты формаға келтіріңіз. Яғни шешуі бұл процедурада сәйкес бірінші және екінші конъюнкцияны бірге көбейту арқылы шығаруға болады. Нәтижесінде экранда көрсетілген. Мүлтіксіз формаға келтірудің кестелік әдісі. Мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты форманы кестелік әдіспен алатын болсақ, бірінші берілген формуланың ақиқаттық кестесін құру. Екінші, кестеден формула бір мәнін қабылдайтын жолды қарастыру. Сәйкесінше табылған әрбір жолда бір мәнін қабылдайтын айнымалыны терістеусіз, ал нөл мәнін қабылдайтын айнымалыны терістеумен алып элементарлы конъюнкцияны жазу керек. Одан кейін алынған барлық элементарлы функцияларды дизъюнкциямен жазамыз. Енді осы әдіс мүлтіксіз конъюнктивті қалыпты формуланы да алу үшін қолданылады. Тек қана бұл жерде нөл мәнін қабылдайтын жолдарды қарастырады. Және әрбір жолда нөл мәні болатын болса, онда бір мәнімен алмастыру керек. Мынадай мысал келтірілген. X пен Y-тің терістеуінің дизъюнкциясы осының Z пен импликациясы. Осы формула үшін мүлтіксіз конъюнктивті қалыпты форманы және мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты форманы табуымыз қажет. Ол үшін бірінші осы берілген формула бойынша ақиқаттық кесте құрамыз. Экранда осы ақиқаттық кестенің соңғы қабылданған мәндері шығып тұр. Одан кейін айнымалыға сәйкес элементарлы конъюнкция, элементарлы дизъюнктивті жазып отырамыз. Нәтижесінде мына формула үшін мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты форма мына түрде алынады. Ал осы формула үшін мүлтіксіз конъюнктивті қалыпты форма мына түрде алынады. Бақылау сұрақтары. Қандай функциялар бір-біріне түйіндес деп аталады? Мысал келтіріңіз. Ақиқаттық кесте бойынша формула құру ережелері. Буль функцияларының негізгі кластарын атаңыз. Буль алгебрасындағы негізгі эквиваленттік түрлендірулерді атаңыз. Қалыпты формулалардың түрлерін атаңыз. Функцияның мүлтіксіз дизъюнктивті қалыпты формасы және мүлтіксіз конъюнктивті қалыпты формасын қалай табуға болады? Назарларыңызға рахмет.